Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болған мен, Рейтинг KZ. Достар, бүгін бізде Майнкрафт ойнайтын боламыз. Достар, егер сіздер осыған бір, пожалуйста, бір, айтсам, көптеп кетіп жүресіздер, бір 50 лайкты жинап бере аласыз ба? Бұл бір видео, бір видео. Біреулер 5, 10, 15 дейді, ал мен бірақ 50 дедім. Бұл серия, бұл қызық серия секілді менің ойымша. Бүгін біз өзімізге задание қойып, мысалға, қазір Джонни, мен Джонни деп қоя салдым, енді ат таппадым да. Создать новый мир, создать новый мир. Короче, выживание боламыз. Легко деген басылық, оның сундук берсін. Мынаған бір қандай ат қоямыз? Мысалға, бір тұра тұрыңыз, жетістік деп. Болды, жетістік деп создавать еттік. Достар, бүгін бізде бірінші видео бұл. Бірінші видео болған арнаға тіркеліңіздер. Тіркел, тіркел. Сен не істеп отырсың тіркелмей? Тіркелсейші, достар. Сіздер мен үшін қиын, сіздер үшін опа оп оңай. Ойлаңыздар, аласыздар, парс бастыңыздар, болды, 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 бітті. Лайкты да баса салыңыздар, лайкты да тарс, подписаться тарс, қоңыраушыны тарс. Үш ақ зат қана басасыздар. Қиын ба ол? Қиын ба? Бассаңыздар, бір бәлелеріңіз қалмайды. Достар, аламыз жетістіктерге. Мысалға, біз зомбилерді өлтіріп, менің ойымша, мынандай жетістік керек секілді бізге: үй сал и үйді әдеміле. Короче, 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 не істеу, бүйте салайықшы, достар. Қазір, тоқтаңыздар, тоқтаңыздар. Блин, балта қайда? Где моя балта? Это дей салайық та, тез күн батпай тұрып қойларды өлтіріп алайық, әйтпесе мына ақымақтар. Опа, деревня! Нет, болды, достар, болды. Бірінші задание — деревня табу. Таптық, достар. Бірінші задание — деревня таптық деп, деревняны көрген соң айттық, достар. Болды, енді деревняны үй салу, үй салу саламыз, достар. Үй салуын саламыз, бірақ бұл серияда салмауымыз да мүмкін или салуымыз да мүмкін. Достар, сіздер лайк басып, қанша подписаться жасаңыздар, сонда біз саламыз, достар, үйді. Сіздерге тым да қиын емес қой, достар. Тарс, болды, тарс, тарс, тарс. Үшеуі ғана істейсіздер. Қолдарыңыз шаршамайды. Оның үстіне мыналардың маған есіктері керек. Маған есіктерін бере тұрыңдар. Ренжімеңдер, жительдер, қайтарамыз. Ой, екі есік дайын. Рахмет, житель, спасибо, житель. Вообще күшті жительдер бар ғой, маған қатты ұнайды бар ғой. Мына жительдерге тиіспеу керек, достар. Сундук, төсектерін сындырып алып кете салайық. Достар, бізге үйлерін тартып алу керек емес, жительдердің қастарына салайық. Бір бәле керек болса, жительдерден сұрай салайтындай міндерлерге соға берейік бірінші. Достар, соқпас бұрын, достар, немене, немене, менің есігімді аласың деп тұрғаны маған. Ренжімеші, житель, болды, маған керек емес енді. Себебі жительдердің қасына соққаныма өкінбеймін. Себебі маған жительдер заттар керек болып қалады, достар. Сол үшін жительдердің жанына соғам. Жительдердің жанына соққанда олар, жительдер, енді маған қызық ол жительдердің қасына соққан. Жительдер маған көмектеседі. Ана жақта жүрген задание ойнамай ақ қояйық, достар. Әшейін бір выживать ете берейікші, дай ма? Егер сіздер көп лайк басып, өйтіп кетсеңіздер, Мен досыммен бірге ойнап кетемін, достар. Шын айтамын, жігітше айтамын, мен досыммен ойнаймын, достар. Достар, сіздер лайк басып, комментарияға жақсы жақсы сөздер жазып, қолдап кетсеңіздер, мен видеоны жаза беремін, жаза беремін. Сосын сіздер мені 500 мыңға жеткізсеңіздер, вообще қуанамын. Сөйтіп күміс кнопканы алуға. О, қой, бірақ қой керек емес бізге, бірақ тамағы керек оның. Әзірге тамақ керек емес, шетелдерден ала тұрамыз. Егер сіздер мені қолдап сөйтіп кетсеңіздер, мен бар ғой, тура бар ғой, тура бар ғой, сіздерге видео түсіруден жалықпаймын, достар. Күніне екі үш видеодан түсіріп тастаймын бар ғой. Егер сіздер мен 1000 подписчикке жеткізсеңіздер, смело жеткізіп тастасаңыздар, оп оңай, достар, оп оңай, оп оңай ғой сіздер үшін. Алдыңыздар, бас, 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 болды. Үш ақ зат қана басасыздар, болды: подписаться, қоңырауша и лайк. Қоңыраушаны все дегенге қойып кетіңіздер, болды, болды, бітті, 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 бітті деймін, бітті. А, болмайды екен. Бір бәле істей салайын ба дегенмін. Жительдердің қастарынан кетпеу керек, себебі оның жанында жүрген анау табақтай бір бәле, короче, деп зомби, зомбилардан не істейтінше, зомбилардан бізді қорғайды. Достар, сіздер лайк басып дегендей. Егер, достар, сіздер бізді қолдап жатсаңыздар, мен де видеоны түсіру жалықпаймын. Смело басыңыздар, смело, изи ғой сіздер үшін, изи, изи деп тұр ғой. Егер сіздер осыны, бес бөлімін түсіремін, 5 бөлімнен соң досыммен түсіремін, достар. Егер сіздер мені, жарайды, 500 мың подписчикке жеткізіңіздер, и болды, мен досыммен түсіремін, достар. Сосын, достар, бір айтып қояйын: үш төрт адаммен түсірші, өтінемін деп сұрасаңыздар, мен түсіре алмаймын деп айтушы едім. Себебі, достар, бұл версия 1.16 версиясы. Бұл версияда мен кіргізе алмай қойдым. Қалай болса да кіргізейін деп ойлап едім. Үш досым, екі досымды, үшеуміз болып ойнаймыз деп едім, бірақ кіргізе алмай қойдым. Достар, ренжімеңіздер. Егер сіздерге, сіздер үшін мен басқа Майнкрафт жазып, басқа версиясына, ең бірінші, ең ана қызыл төсек қана бар, соны аламын да, скачать етіп аламын, достар, өзіме ше. Міне, мынау ғой бағанағы, осыны скачать етіп аламын да, достар, сіздер үшін, сіздер үшін, тек қана сіздер үшін, достар. Бұл сіздер үшін аламын да, скачать етемін да, үш досымыз бірге ойнауымыз мүмкін. Достар, сіздер ол үшін изи заттар істейсіздер. Достар, сіздерлердің көмектеріңіз қатты керек, қатты, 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 қатты көмек керек. Достар, бізге көмек көрсетсеңіздер, сіздер үшін оп оңай, біз үшін үлкен құрмет. Достар, біз үшін ол үп үлкен құрмет. Достар, сіздер лайк басып, бізді қолдап, қоршап атсаңыздар, біз үшін ол өте көп көмек болады, достар. Ал біз видеомызды түсірейік. Ал бастай берейік, ары қарай жалғастыра берейік. Үйімізді онша дәу қылып салмаймын, себебі маған ондай дәу десең де, ондай дәу, шли дәу үй керек емес. Енді оны шли дейтін енді ютубершілерден үйреніп алсаң ғой, шли дейсің. Енді ондай дәу керек емес енді маған. Табақтай дей ма? Ой, мынау немене, бетперде киіп алған? Шеше бетпердеңді, шеш, шешіңдер болыпты десең. Достар, прикол. Бұны прикол ретінде түсініңіздер. Достар, сіздерге лайк басып, достар, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Өткен бірінші, уже бірінші Майнкрафттан бірінші бөлім, бірақ мынау менде жаңадан бірінші не емес, достар, енді. Көп не бірінші видео емес, екінші видео ғой деймін. Иә, екінші видео, достар. Бірінші видеоны осыдан біраз күндерден соң шығарған, бірақ ол видеоны немен түсір... Тоқтаңыздар қазір. Бүгінгі видеода біз 15 минуттай, бүгін біз үй ғана саламыз. Сіздер комментарийға жазып кетіңіздер, задание істеші, пожалуйста. Мынандай заданиялар беріп кетіңіздер Майнкрафттан. Сен мынандай заданияны істеші, пожалуйста деп. Пожалуйста деп жазбай қойыңыздар, бәрі істейміз ғой. Істейміз, достар, бәрінікін істейміз. Тек күніне 2 заданиялардан істейтін шығармыз, достар. Қиналып баратсақ, вообще істей алмауымыз да мүмкін, достар. Қиын задание бермей ақ қойыңыздар, енді қиын орындай алмауым да мүмкін. Достар, мен енді новичок, новичок дегендей. Новичокпыз ғой, новичок. Не болған менде енді? Қазір зомбилар келмей тұрғанда, бізді жылатпай тұрғанда, ұрып жылатпай тұрғанда зомбилар. Тез-тез қойып ұйықтап қалайықшы. Ертең таңертең жалғастырамыз. О, болды. Енді зомбилар бізге келмейді де, сұрамайды да десең. Кетті, топор, топор. Топорды сынайын деп тұрған әзір. Последний істеп. Біз анау ағаш іздеп келейік. Ағаштарды бұзайық, іздейік. Бұл видео бір 20 минут, 40 минуттай болып кетеді мүмкін, достар. Сіздерге лайк басып кетсеңіздер. Достар, достар. Лайк басып, коммент жазып кетсеңдерші. Пожалуйста. Бізге тамақты табу керек. Бұлар жеткіліксіз, тойып тұрсақ та, жанымыз толып тұрса да, деревняны, деревьяға рахмет, достар. Деревья болмаса, бағана қойып қалушы едік те. Достар, бар ғой. Деревьяның арқасы осының бәрі бар ғой. Әйтпесе табынайын, табынайын, табынайын. Ана қараңыздар, жүрек ит тауып алған соң әне тұр ғой. Мәссаған, мына 2 этаж үйлер. Достар, егер үйіміз бітпей тұрған кезде, үйіміз бітпей тұрады ғой. Бітпей тұрған кезде бар ғой. Бітпей тұрған кезде бар ғой. Мына жерде натурге қой көп қой. Достар, ағаш. Ой, бұл ән. Әні. Өстейді ғой яндан десең. Төртеу беріңдерші. Болды. Топор жасайық. Верстак беріңдер. Верстак хочу. 64 стак қайдан шықты? Дубки қайдан шықты? 64 стак. 64 стак дубки қайдан шықты, достар? А, бағана айналдырып жіберіппін ғой мен деген. Или мұның жерінде бар ма не? Мә, баған дубки, 2 стак дубки бір 34 не шығыпты ғой, достар, мен көрмей қалыппын ғой. 2 стак дубки шығыпты ғой, мен көрмей қалыппын. Қазір толтырып алайын өзімізге. Өзіме бір 2 балтадай алып алайын. 2 балтадай. Сейчас менде 2 балта бар ма? О, 2 штук. О, міне. Мына жерден бастап қаза берейік. Достар. Най, най, най. Достар, ана жақта дауыстар шығып жатса, оған ренжімей ақ қойыңыздар. Бүгінге біз үй саламыз, келесіде біз тамақ табамыз, достар. Тамақ табу керек келесі видеоға дейін. Аштан өлетін түріміз бар. Мына түрімізбен. Мына ағаш көп ағаш бітті что-то. Бітір. Бітті ма? Ой, да. Қортықпыз ғой, достар. Қортықпыз ғой, қараңыздар. Бой жетпей жатыр ғой. Қойшы, болды. До конца қазатын түрі жоқ. Шама жоқ уже. Қарынды аша бастады. Қазір меч жасау керек бізге көп ой. Ойбай, о, проблемамыз көп қой. О, мысық. Ертең мысық асырап алайын ба? Ана менің үйім. Міне менің үйім, әне менің үйім, мынау менің үйім, анау менің үйім деп. Эй, ё-моё. Дубки, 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 дубки. 2 стак жасадық, енді 2 стак жетпесе білмеймін, достар, вообще. Мына құрысын уже үй жасаған. 2 стагын жасадық уже, достар, сіздер. Лайк бассаңыздар. Тіпті жақсы болады. Менің үйіме кірмеңдер, оңбағандар. Үйлерің болып, есігін ұрлауға келген ғой десе. Үйін ұрлап кеткенсің ғой. Достар, егер екінші этаж жасашы дегенде, смело жасаймын сіздер үшін бар ғой. Достар, сіздер екінші этаж жасаңдар, пожалуйста, дейсіздер. Пожалуйста дейді емес енді. Енді екінші этаж жасай салыңдар дейсің ғой. Екінші этаж керек па, достар? Екінші этаж. Менің ойымша, екінші этаж керек, достар. Мен енді болған қараймын, достар. Қалаймын. Жительдерге екінші этаж жасау уже поздно, достар. Себебі жительдер крышасын салып тастаған уже. Андай крыша емес енді. Выживать еткен ұнай ма сіздерге, достар? Айтып кетіңіз. Достар, оны да айтып кетіңіздер. Тідіңк. Достар, осылай. Осылай, осылай. Осылай, осылай, осылай. Осылай, осылай, осылай. Крышасын жауып алайық. Мына қортық не істеп жүр? Кетші, қортық бас. Мама, айтып беремін сені оңбаған. Ешек дейді ғой. Ақымақ бала. Сен мамама айтып беремін болды. Айбай. Достар, болып қойыңыздар. Житель, житель. Бізге төбесін жауып тастау керек, себебі жаңбыр тимес үшін. Жаңбырдан дым болмайды, бірақ сонда да төбесін жауып тастау керек, достар. Төбесін жауып тастаған дұрыс. Дұрыс деймін. Себебі төбесін жауып тастағанда бізге өте керек болады. Төбесін жауып тастаған. Бірақ осы жерден видеомызды аяқтау керек деп ойлап тұрмын. Осы жерден бастап мына жер тұра берсін, осы земля да жетеді бізге. Жерде тұрсақ ештеңке болмас. Достар, есікті қояйын да. Келесі видео, достар, айтып қояйын. Есікті жауып тастайын да. Или өз төбесін жаба салайын ба? До конца жаба салайыншы, достар. Сіздер видеоға түсе берсін, оған дейін менде ешкімнің ештеңкесі болмай ақ қойсын. Давай, давай, кеттік. Бізге терезе де салу керек әлі, достар. Қаяқтың су табу керек бізге. Ойбай, ой, жұмыс әлі жетіп тұр екен ғой осы жер. Ей, короче, достар, келесі видеода саламыз. Достар, егер сіздер осы видеоға бір 50 лайктар басып тастаңыздар, 15 подписчик, 15 подписаться и 50 лайк болса, мен қуанамын, достар, қуанып қаламын. Достар, сіздер мені қуантудан жалықпайсыздар, ал мен сіздерден, сіздер мені қуантудан жалықпайсыздар, ал мен сіздерге видео түсіруден жалықпаймын. Ал біз шаршадық бүгіндікке, иә, Джонни, иә? Талдым, болды, мен шаршадым, кетіңдерше, болды, ұйықтаймын. Ал біз видеомызды осымен аяқтаймыз. Сау сәлеметте болыңыздар. Келесі видео 50 лайк, 15 подписчик, 15 подпискадан шығады. Сау болыңыз, сау саламатта болыңыздар.